Egypt Air ұшағы құрбандарының сүйегі Каирге жеткізілді. Мамандар енді олардың жеке тұлғасын анықтауы тиіс. Ол үшін марқұмдардың туыстарынан ДНХ сынамасы алынады. Сарапшылар бұған бірнеше апта кететінін айтады. Еске сала кетейік, 19 мамырда Парижден Каирге бет алған әуе кемесі апатқа ұшырады. Оның бортында 66 адам болған. Артынша ұшақ сынықтары, жолаушылардың сүйектері мен жеке заттары Жерорта теңізінде Александрия қаласынан 290 шақырым жерде табылды.